Ассалаумағалейкум, армысыздар, ардақты әлеуметтік ток алдарнасының эфирінде атқан таңға ақ тілек бағдарламасы. Жадыраған көктемнің таңымен таласа оянған әр көрерменге тағы да қайырлы таң дейміз. Бүгін біз әдеттегідей пайдалы ақпараттармен бөлісе отырып, көңіл-күйлеріңізді көтеруге тырысатын боламыз. Айбота, психологтардың пайымдауынша, күліп оянған жанның көңіл-күйі көтеріңкі және күні сәтті өтеді екен. Наурыз айының алғашқы күндерінде бізді қандай ауа райы күтіп тұр екен, оны білу үшін экранға назар аударайық. Назарларыңызға 5-ші наурыз бейсенбі күніне арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Тарбағатайда күн ала бұлтты, күндіз 8 градус 0-ден төмен, түнде 7 градус 0-ден төмен. Бесқарағайда күн ашық, күндіз 9 градус суық, түнде 6 градус суық. Бородулихада күн ала бұлтты, қар жауы ықтимал, күндіз 7 градус 0-ден төмен, түнде де 7 градус 0-ден төмен. Көкпектіде күн ашық, күндіз 9 градус суық, түнде 8 градус суық. Жармада күн ала бұлтты, күндіз 9 градус 0-ден төмен, түнде 10 градус 0-ден төмен. Үржарда күн ашық, күндіз 5 градус суық, түнде 0 градус. Аягөзде күн ала бұлтты, күндіз 13 градус суық, түнде 10 градус суық. Семейде күн ашық, күндіз 8 градус 0-ден төмен, түнде 7 градус 0-ден төмен. Жауын шашынсыз. Таңғы шайларын қолдарына алып эфирге енді қосылған көрермен болса, тағы да қайырлы таң дейміз. Олай болса, бүгінгі келген қонақтарымызбен таныстыра кетсек. Семей қаласының нөмір 2-ші арнайы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының мамандары Мейрамгүл Бәкенқызы және де музыкалық жетекшісі Бақыт Манасбекқызы, қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Өте тамаша. Сұхбаттасуға дайын келдіңіздер ғой? Дайынбыз. Тамаша. Енді осы өздеріңіз жұмыс атқаратын қара шаңырақта қазіргі таңда қандай жаңалықтар, қандай іс-шаралар өткізілді? Бізде енді іс-шаралар тақау емес, бұл жылдың басынан басталады. Жыл бойы бізде неше түрлі іс-шаралар өтіп отырады. Соның ішінде әсіресе өзім сол енді мәдени бөлімде қызмет атқарғаннан кейін бізде көптеген мәдени шаралар өтеді. Жаңа жылдың басынан бастап, жаңа жылды бастап тойлаймыз, содан бастап жаңа жылды қарсы аламыз. Одан кейін Наурыз мерекесі келеді. 8-ші Наурыз мерекесі келеді. Жеңіс күні келеді. Жыл бойғы мына мемлекеттік шаралардың, мемлекеттік мерекелердің барлығын біз бір кісіде атап өтеміз. Түрлі концерттік бағдарламалар ұйымдастырамыз. Бізге келіп қонаққа студенттер, тағы да мекеме қызметкерлері келіп бізге көптеген мәдени шаралар өткізіп тұрады. Ал өздеріңіз қызмет атқарып жатқан мекемелеріңіз жайлы бізге ақпарат бере кетесіздер ме? Біздің мекемеде 2-ші бұл әлеуметтік қызмет көрсету орталығында 154 адам тұрады. 154 адамның ішінде 73-ші мүгедектер, қалғандары қартты адамдар деп айтуға болады. Бәрекелді. Енді жақында сіздер Абай Құнанбаевтың 75 жылдығына байланысты челленджге қолдау көрсеттіңіздер, иә? Сол жайында. Енді қазір Абай атамыздың 175 жылдығына байланысты ол челлендж былтырдан бері бастау алып келе жатты ғой. Қазір де осы биылда жалғасын тауып жатыр. Біздің президентіміз өзі қолдап қатысқан болатын сол челленджге. Енді біздің мекемеде одан тыс қалған жоқ. Соған әртүрлі Абай атамыздың өлеңдерімен, әніменен бізде сол челленджге қатысып дайындықта болдық. Тақауда Абай атамыздың жері Жидебайға барып қайттық. Өзімізде мекемеде сол президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың Абай және 21-ші ғасырда Қазақстан деген мақаласына орай талдау жүргіздік. Абай туралы документалдық фильмдер өткіздік. Әлі де осы 175 жылдыққа байланысты әлі де бірқатар шаралар өткізіледі деп жоспарлап отырмыз. Енді жаңағы айтылған мақалаңызға тоқтала кетсек, Қасым Жомарт Кемелұлының Абай және 21-ші ғасырдағы Қазақстан. Бұған көзқарастарыңыз қалай, пікірлеріңіз өздеріңіздің? Енді сол Абай атамыздың шығармалары осыдан бір жарым ғасыр бұрын жазылып келе жатса да, білімге байланысты, еңбекке байланысты, әділ қоғамға байланысты деген,
соның барлығы қазіргі заманның өзінде мына 21-ші ғасырда әлі сол өзектілігін жойған жоқ деп соған байланысты біз өскелең ұрпағымызды сонымен де тәрбиелеуімізге содан алатын көп үлгі өнегеміз бар деп президентіміз айтып отыр. Мысалы ғылым білім туралы жазылған өлеңдері оның әлі де бізге қажеттілігі көп. Жастар біздің болашақ өскелең ұрпағымыз соған байланысты бос бос ойын күлкіні қойып білімге ғылымға ұмтылу ізденімпаз болу жақсылыққа ұмтылу жаңашылдыққа ұмтылу керек сол арқылы біз жастарымыз солай тәрбиелеуіміз керек деп айтады. Тамаша, енді бұл мерейтойға сіздерде атсалысып жатқандарыңыз өте керемет нәрсе. Ал сіздердің мекемелеріңізге осы жаңағы волонтерлар жылы дейміз ғой қазір. Волонтерлар, иә, еріктілердің көмегі қандай да бір пайдасы тиіп жатыр ма? Еріктілер жылы енді біздің мекемеде биыл ғана басталған жоқ. Бұл еріктілер жылы мен ойлаймын осы қарттар үйінің міне құрылғанына биыл 40 енді 50 жыл толады. 50 жыл бойы мен ойлаймын, қазір қарттарға деген, мүгедектерге деген қамқорлық біткен жоқ. Ол жалғасын табуда. Біздің үйге келіп, студенттер, мектеп оқушылары өздерінің көмектерін көрсетіп, қыс кезінде қар тазалап, көктем кезінде сенбіліктер болған кезде біздің ауланы тазалап, үлкендерге үлкен бір көмектерін көрсетіп жатады. Біз оларға алғысымызды білдіреміз. Енді негізі қарттар үйіне көмек көрсетілген әрине қуантатын жайт, бірақ та қарттар үйінің өзінің құрылғаны бір нәубет сияқты дүние емес па? Осындай балалар үйін, қарттар үйін жабу үшін біз қазақ қандай қимыл, қандай іс жасауымыз керек сіздердің көзқарастарыңызша? Қазақ қашанда жесірін жылатпаған деп айтады, ұрпағын ешқашан қаңғытпаған деп айтады. Бірақ енді қазіргі заман ба әлде адам өзгерді ме білмеймін, қазіргі біздің қарттар үйінде қазақтардың санының көбейіп бара жатқанда менің өзім жеке басым жүрегім ауырады. Бұл әрине жанға бататын жай. Сондықтан да келешекте жас ұрпақ қайтар едім, ата аналарыңды сыйлаңдар, құрметтеңдер, бала кезде сендерге көрсеткен еңбегін ақтаңдар. Қартайғанда адам қартайғанда бір бала дейді, сені бала кезіңде күткен ата анаңды сен қартайғанда сол кісіні бала сияқты күту керек сияқты деп күту керек деп айтар едім. Өте дұрыс айтасыз. Енді сіздердің мекемелеріңізде қарттарға арналған үйірмелер бар ма? Әрине, бізде үйірме өте көп. Ең бірінші бізде енді әртүрлі ұлт өкілдері тұрғандықтан сандуғаш деген ән үйірмесі бар. Онда қазақ апаларымыз да аталарымыз келіп ән салып өздерінің уақыттарын өткізеді. Одан кейін сударушки деген орыс ұлттарына арналған ән үйірмесі бар. Онда келіп апаларымыз бен аталарымыз бір кездегі жастық шақтарын еске түсіріп ән айтып, караокемен ән айтып демалады. Жастарға арналған енді біз жастарды қазір өнерге көп тартамыз. Бізде енді Амангелді Алиев деген бала бар, Алтынай Құсайынова. Жастар қазір бізде тұрып жатқан мүгедектер. Біз оларға өте көп көңіл бөлеміз. Олардың уақытын тиімді өтіп, бір уақыт бір сәт болса да өздерінің бастарындағы түскен қиын жағдайды ұмыттыруға тырысамыз. Әр мереке сайын біз олардың күшімен сонда тұратын тұрғындармен, жаңағы мүгедектермен, қарттармен, солармен бірігіп концерт қоямыз. Міне алдымызда келе жатқан 8-ші наурыз мерекесінде біз сол қарттар мен мүгедектердің өздерінің күшімен дайындалған концерт көрсетеміз. Одан басқа енді шахматшылар клубы деген, дойбышылар клубы, кітап оқитын үйірмелер, клуб книга чтения дейді. Бірнеше үйірме өте көп бізде. Қолөнер еңбек терапиясы деп аталады, қолөнер үйірмесі бар. Онда адамдар бір сағатқа келіп өздерінің енді қолдарын жаттығу үшін әртүрлі мүгедек адамдар бар ғой, соның бәріне жаттығу ретінде әртүрлі өздерінің қолдарынан келетін келіп істерін істеп сол жерде бір сағат еңбекпен шұғылданады. Сосын жағдай келіп жатқан адамдар болса, олар сол кухнядағы мысалы картошка тазалау сияқты сондай жұмыстарға көмектеседі, ол еңбек терапиясы деп аталады. Ауладағы қызметтерге көмектесіп, олар өздеріне бір жағынан кішкене жаттығу есебінде деп иә. Енді мынаны айтасыз ба, осы қарттар үйінде жұмыс істейтін қызметкердің бойынан қандай қасиеттер табылу керек негізінде? Ең бірінші қайырымдылық деп ойлаймын. Адамгершілік қасиет табылу керек. Содан кейін бізде міне 2013 жылдан бері бізде күндізгі бөлім жұмыс жасайды. Күндізгі бөлімге ай сайын 20-25 адам келіп жаңағы әлеуметтік қызметтерден бізден алып кетеді. Олар таңертең келіп кешке қайтып отырады. Бұл адамдар үйінде енді жалғыз қалған
аталар мен апалар келіп өздерінің уақыттарын көңілді өткізіп бір бірімен танысып сол жерде сонымен қоса жұмасына екі рет бізде қара жорға деген би кеші бар. Оған келіп үлкен адамдар өздерін билеп өздерін жаттығу ретінде көп көмек етеді бидің. Жаңағы сіздер айтқан қасиеттерден бөлек бойларыңызда да өнер адамдарының қасиеттері де бар ғой. Дейм, домбыраңызды алып келіп отыр екенсіз, көрермендеріміздің көңіліне жебе болсын. Сізден бір ән сұраймыз. Жарайды, енді міне биыл Абай атамыздың 175 жылдығын орай бүкіл қазақ елі болып атсалысып жатыр. Біздің мекемеде өзіміздің қолымыздан келген шаралар өткізіп жатырмыз. Соған енді Абай атамыздың 175 жылдығын орай, сол Абай атамыздың 8 аяғын орнап берейін. Бізге келген қонаққа негізі осы жыл басынан Абай Құнанбаев атамыздың бір өлең шумағын оқып беруді сұрайтынбыз. Сізге де қолға салсақ енді. Иә, Абай атамыздың өлеңін білмейтін қазақ кем деген шығар. Әрине. Бір өлеңін оқып берейін. Өлсем орным қара жер сыз болмай ма? Өткір тіл бір ұялша қыз болмай ма? Махаббат ғадауатпен майдандасқан қайран менің жүрегім мұз болмай ма? Амалсыз тағдыр бір күн кез болмай ма? Біреуге жай, біреуге тез болмай ма? Асау жүрек аяғын шалыс басқан, жерін тауып артқыға сөз болмай ма? Жүрегіңнің түбіне терең бойла, мен бір жұмбақ адаммын оны дойла. Соқтық балы соқпақсыз жерде өтістім, мыңмен жалғыз алыстым кінә ойма. Жасымдан албыр төстім ойдан жырақ, айлаға ашуға да жақтым шырақ. Ерт ояндым, ояндым, жет алмадым, етек басты көп көрдім елден бірақ. Ой кіргелі тимеді ер көзіме, сандалма мен күн кешкен түс безіме. Ерік бермей, өзі ермей, жұрт қоретті. Сен есірке, тыныш ұйықтап, бақ сөзіме. Ішім толған омен өрт сыртым дүрдей, мен келмеске кетермін түк өндірмей.
Өлең шыркын өсекші жұртқа жаяр, сырымды тоқтатайын айта бермей. Тамаша. Өнекеді. Енді сіздердің мекемелеріңізге қайтып келіп оралсақ, сіздердің жұмыс орындарыңызға, яғни қарттар үйіне, үкімет тарапынан қандай да бір көмектер көрсетіле ме? Сол жайлы айта кетсеңіздер. Әрине, бұл енді мемлекеттік мекеме болғаннан кейін көмек көрсетіледі. Жыл басынан бері енді бізде, мен өзім айтар едім, біздің өзіміздің клубымызға үлкен жөндеу жұмыстар жүргізілді. Қазір енді біздің клуб көп жердегі клубтардың ешқайсынан кем емес. Келген қонақтар өте ыңғайлы, сахнасы концерт қойғанға. Басқа да енді қарттар мен мүгедектердің тұратын бөлмелеріне, барлық жерге жөндеу жұмыстар жүргізіледі, жыл бойы жүргізіліп отырады. Ол жағы түсінікті, ал үкіметтен бөлек жаңағы спонсорлық көмек дейді ғой, сондайды көрсететін адамдар бар ма? Спонсорлық көмек енді бізге концерт қойып келген кезде жаңағы студенттер, оқушылар өздерінің қолдарынан келген бір азын-аулақ сыйларын тартып жатады қарттар үйіне деп. Кереметтей спонсорлық көмек болмаса да, ол енді орамал там болмайды, жол болады деп бір сыйлықтарын жасап жатады. Үлкен тәтті дәмділерін әкеліп жатады. Үлкен адамдар енді соған да риза болып қуанып жатады. Енді біздің қалталы азаматтарымыздың құлағын алтын сырға деп ойлаймын осы дүние. Енді бізге де берілген уақыт өз соңын таяп қалған сияқты, олай болса көрермендерге айтар бір тілектеріңіз болса. Барша семейліктерді келе жатқан 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні, 22-ші наурыз жаңа жылмен құттықтаймыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, аманшылықта болайық. Бүкіл Қазақстан халқын, Семей халқын осы алдағы келе жатқан мерекелермен құттықтаймыз. Құттықтаймын. Әр шаңыраққа ырыс береке, тыныштық тілеймін. Сіздерге де алтын уақыттарыңызды бөліп, бізбен келіп сұхбаттасқандарыңызға шын жүректен алғыс айтамыз. Сіздер секілді қайырымды жандар көбейе берсін деген тілегіміз бар. Келе жатқан мерекелеріңіз құтты болсын. Рахмет. Ал енді қымбатты телекөрермен, біздің сұхбатымыз осымен тәмам. Келесі кезекте қала жаңалықтары. Үшінші ақпан дүниежүзілік қатерлі ісікпен күрес күні. Бүгінде бұл күнге бүкіл әлем бойынша үлкен мән беріледі. Өйткені ересектер мен балалар күн сайын қатерлі ісік ауруынан қайтыс болады. Қазақстанда 1 мен 10-шы ақпан аралығында онкологиялық аурулардың алдын алу 10 күндігі өтеді. Оның мақсаты онкопатологияның ауыртпалығын төмендетудің жаһандық проблемасына қоғамның назарын аудару, қатерлі ісік ауруының алдын алу және ерте анықтау туралы халықтың хабарлығын арттыру. Уақытылы скринингтік тексерулердің қажеттілігі, онкологиялық қызметтер мен міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың мүмкіндіктері туралы халықты ақпараттандыру болып табылады. Іс-шараның негізгі мақсаты қатерлі ісік ауруының алдын алу және ерте анықтау туралы халықтың хабардарлығын арттыру, уақытылы скринингтік тексерулердің қажеттілігі және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру мүмкіндіктері туралы халықты ақпараттандыру. Информированы согласие пациентов, то есть каждый пациент здесь на двух языках заполняет свои данные и кому он доверяет. Бүгінгі таңда Семей өңірінде қатерлі ісік ауруының деңгейі жоғары болып отыр. Жыл сайын дәрігерлер онкологиялық патологияның 500-ға жуық жаңа жағдайын анықтайды. Мамандандырылған қатерлі ісікке қарсы емнің тиімділігі төмендеген кезде, мамандар қатерлі ісік диагнозын неғұрлым тезірек анықтаса, әрі қарай емдеудің тиімді болатынына сенімді. Біздің онкологиялық орталықтың қызмет көрсететін тұлғалардың саны 315,15 мың адамды құрайды. Семей өңірі құрамына Шығыс Қазақстан облысының алты ауданы, Курчатов және Семей қалалары кіреді. Емханада жыл сайын 42 мыңнан астам адам консультациялық көмек алады. Белсенді дайындықтың арқасында Семей қаласының онкологиялық орталығы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі аясында жұмыстың жаңа форматына көшті. 2023 жылдың алғашқы күндерінен бастап пациенттер медициналық сақтандырудың жаңа жүйесі ескеріле отырып мамандандырылған онкологиялық көмек алуда. Бір айта кететін жайт, онкологиялық орталықта 140 тәуліктік төсек қойылған. Оның ішінде 105 онкологиялық, 35 радиологиялық бейіндегі төсек және 40 стационарда алмастырушы төсек. Жыл сайын стационарда 5 мыңға жуық науқас ем қабылдайды. Айдахметбек, Юлиана Гусева, ТВК-6 телеарнасы.
Ынтымақтастықтың негізгі мақсаты еріктілерге әлеуметтік көмек көрсету. Оның барысында жастар ерекше қажеттіліктері бар адамдарға, аз қамтамасыз етілген, көп балалы және жағдайы нашар отбасыларға, сондай-ақ қарт зейнеткерлерге төтенше жағдайлар кезінде қауіпсіздікті қамтамасыз етуге көмектеседі. Бүгінгі таңда осы Шығыс Қазақстан облысы Семей қаласының төтенше жағдайлар басқармасымен бірлесе отырып, осы Нұр Отан партиясы жанынан Жас Отан жастар қанатының Семей қалалық бөлімшесі арасында келісімшарт, яғни меморандумға бүгінгі таңда қол қоюға келіп отырмыз. Жалпы бұл кездесудің басты мақсаты біз алдағы уақытта осы өңірлік қауіпсіздік, өңір халқының қауіпсіздік шараларының алдын алу жұмыстарын жүргізетін боламыз. Қазіргі Қазақстанда еріктілердің қозғалысы айтарлықтай дамып келе жатқанын атап өткен жөн. Қазіргі уақытта Семей облысында 60-тан астам еріктілер клубы жұмыс істейді. Бүгінгі кездесудің басты мақсаты азаматтық қоғам мен үкіметтік емес ұйымдар арасындағы өзара қарым-қатынасты нығайту және дамыту болып табылады. Осыған байланысты Нұр Отан партиясы жанында құрылған Жас Отан жастар қанатының Шығыс Қазақстан облыстық филиалы мен филиалының Семей қалалық бөлімшесі мен төтенше жағдайлар басқармасы арасында өзара қарым-қатынасты дамыту мақсатында меморандумға қол қойылды. Келесі кезекте әдеттегідей жұлдыз жорамал айдары. Назарларыңызға алдымыздағы аптаға арналған жұлдыз жорамалдың ретін ұсынамыз. Тоқты. Болашақ туралы өзінің ойында ол бұрын болған оқиғалардың қайталануын көреді. Сіздің қаржылық тәуелділік, іс-әрекетті шектеулі мүмкіндіктер сол секілді дүние әсіресе саяхаттау кезінде маңызды алады. Торпақ. Өз ісімен айналысады. Сізді туыстарыңыздың бірін өмірдегі оқиғалар мен жағдайлар алаңдатады. Басқалардың іс-әрекеттерін егжей-тегжейлі зерттемей-ақ талқылаумен айналысасыз. Эмоцияны аздап басу керек болады. Егіздер ойдан шаршайды. Бастама көтеруге қолқы жоқ. Әсіресе, өзінің әлеуметтік мәртебесі туралы уәдесі мен міндеттері туралы сөз болғанда құтты бір өзі қарсы тұрғандай күй кешеді. Шаян, жақын адамдарының немесе әріптестерінің жағдайымен келіспеуі мүмкін. Өз көңіл күйіңізге, мақсаттарыңызға және ішкі сенімдеріңізге сәйкес мінез құлық бағытын таңдайсыз. Арыстан ұсақ түйектерге мұқият болады, тіпті жақын адамдарға да аса көңіл қояды, ұзақ уақытқа есептелген белгілі бір бағдарламаны қалыптастыруға оралады, жаңа мүмкіндіктер туралы санап, соны ойлаумен айналысасыз. Бикеш, өз жоспарларын болжамау керек, өзгеге өз ниетін айтамын деп, оны орындау мүмкіндігінен толық айрылып қалуы мүмкін. Бұл уақытта сіз тағы да тұрмыстық және әлеуметтік қиындықтармен күресесіз. Таразы, қоршаған ортаға әріптестер мен одақтастардың әрекетіне мұқият қарайды. Бұл кәсіби шешімдердің бастамашыл қадамдарының кезеңі. Сізге қарапайым кеңес пен сенімді серіктестердің жылы сөздері қажет. Саршаян, белсенді одақтастардың кеңесіне құлақ асқысы келмейді. Сіз өзіңіздің сараптаған мүмкіндіктеріңізге иек артасыз. Ашықтық пен үнемі жұрт алдында болуға қарамастан, маңайыңыздағыларға берілмей өзіңізбен өзіңіз боласыз. Мерген, өз мақсаттарын күнделікті күйдің жалпы көрінісі бойынша бүркемелейді. Дегенмен, әрекеттеріңіз әрқашан дәл болады. Шығармашылық және кәсіби міндеттеріңіздің жаңа бағытын жасай аласыз. Оларды жүзеге асырып, одақтастарды тарта. Тәуешкі, соңғы істеріне әсіресе ақшаға қатысты болса, соған өкінуі мүмкін. Жомарттық пен ысырапшылдығыңызға өкінесіз. Сіздің жомарттығыңызды ешкім бағалай алмайтын сияқты.
соқығыш, жағдайды өзгертудің мүмкіндігін іздейсіз. Сізде ақыл-ой кеңістігін шексіздікке толтыратын көп жоспар бар. Қазір басты нәрсеге назар аударып отырсаңыз да, жаңа мүмкіндіктерді пайдаланбастан уақытты ысырап ететін сияқтысыз. Балықтар. Өмірге деген сүйіспеншілікке және қандай жағдайда болмасын, жақсылыққа деген сенімі бар. Жұлдыздар, сіз жақта, өйткені бойыңызда жарқын энергия көп, сіз жалғыз қалғыңыз келсе де, жалғыз қалмайсыз. Қымбатты телекөрермен, біздің бағдарламамыз осымен өз соңына келіп жетті. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бізбен бірге бір сағат көлемінде болған әр көрерменге шын жүректен алғыс айтамыз. Сіздермен бірге болған әріптесім Ғалымжан және де мен Айбота, күндеріңіз сәтті өтсін.